ақжар ауданындағы ленинградска ауылының тұрғындары үш күн сусыз отырған үш мыңнан астам адамды сумен қамтып отырған жүйеге найзағай деп істен шығат. ал екі бірде резервуардағы су қоры таусылып қалады мәселе аманаттықтардың араласуымен шешілді дереу демеуші табылып құны үш миллион теңгеге дейін баратын трансформатор сатып алынды жабдық көкшетаудан жеткізіліпті жаңа кешен келесігіні күні жұмысын бастады әуелі су резервуарларға жиналып кейін су мұнарасынан таратушы желі арқылы үйлерге жіберілді